16 жасқа толған балаларға арналған. Армысыздар, қадірлі телекөрермендер. Кей азаматтардың лауазымды тұлғаға барып едім, белгілі бір мемлекеттік органға барып едім, алайда өз арызыма, шағымыма, өтінішіме мардымсыз жауап ала алмадым. Енді қайда барам? Сотқа барам ба? Немесе прокуратураға арызданам ба? Деген көп деген сауалдарын естіп жатамыз. Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев өзінің халыққа жолдауында ең алдымен мемлекеттің естуші мемлекет болу керектігін қадап айтқан. Сондықтан бұл айтылған нақты халыққа берілген өзіміздің міндетімізді адал атқару мақсатында, халықтың алдында естуші мемлекет болу мақсатында жаңа соттар құрылмақ. Бұл жаңа соттар немен айналысады? Қандай кодексті басшылыққа алады? Кімнің әрекеті бұл сотта шағымданады? Міне, бүгінгі бізге берілген уақытта сол сұрақтарға жауап беруге тырысамыз. Яғни, бүгінгі бағдарламамыздың тақырыбы әкімшілік рәсімдік процестік заңнама деп аталады. Студия қонақтарымен таныстыруға рұқсат етіңіздер. Маңғыстау облысы мамандандырылған ауданаралық экономикалық сотының судьясы Митеркулова Гаухар. Қош келдіңіз. Және өзіміздің облысымызға белгілі заңгер Оразбаев Амангелді. Қош келдіңіздер. Құрметті қонақтар, енді сұрақтардың бір сыпырасын мен қойып өттім. Әңгімемізді бастасақ Гаухар Оразына өзіңізден. Жалпы бұл процестік кодекс, яғни әкімшілік рәсімдік процестік кодекс қабылданғаны бәрімізге мәлім. Бұл кодекс қандай құқықтық қарым-қатынастарды реттейді? Бұған заңи тұрғыда емес, қарапайым азамат ретінде осы өзіміздің халқымызға түсіндіріп көрейікші. Сөз тізгіні өзіңізде. Рахмет, Гүлжар Көенбайына сұрағыңызға. Расында да өзіңіз айтқандай, елбасы тұңғыш президентіміз және де қазіргі президентіміз халыққа жолдауларында үнемі ең бірінші басты мақсат біздің азаматтардың құқықтары, бостандықтары деп айтқан. Ол біздің ата заңымызда да жазылған. Сондықтан да қазіргі мына өзіңіз айтып отқан осы жылғы бірінші шілдеден бастап күшіне еніп қолданысқа енетін жаңа кодексіміз, әкімшілік әсімдік процестік кодексі негізгі мақсаты осы адамдардың құқықтарын қорғау болып саналады. Енді бұнда қандай өзгешілік бар деген сұрақ, қандай дауларды қарайды? Негізі азаматтық істерді қарайтын соттардың барлығы да адамдар арасындағы, заңды тұлғалар арасындағы, заңды мекемелер арасындағы дау-дамайларды қарайды ғой. Сол дау-дамайлардың ішінде жария құқықтық даулар деген бар. Бұл нені білдіреді? Жария құқықтық даулар дегеніміз даудың бір жағында азаматтар, жеке тұлға болсын, заңды тұлға болсын, немесе жеке кәсіпкер болсын, екінші жағында мемлекеттік орган тұрады. Яғни азаматтар мемлекеттік органның ісіне, әрекетіне, әрекетсіздігіне, немесе олардың қабылдаған актілеріне келіспей жатады, сөйтіп дау келтіріп жатады. Міне сондықтан да, яғни азаматтардың мемлекеттік органның, лауазымды адамдардың, атқарушы органдардың іс-әрекетіне, әрекетсіздігіне келіспей сотқа жүгінуі бұл жария құқықтық даулар деп аталады. Негізі бұл дауларды қазір азаматтық істі қарайтын соттар жалпылама қарап жатырмыз. Бірақ енді мына жаңа сот ашылудағы негізгі мақсат осы жария құқықтық дауларды түгелімен дерлік жаңадан ашылатын әкімшілік сотқа беру. Яғни арнайы мамандандырылған әкімшілік сот құрылып, тек қана осы азаматтар бір жағынан, екінші жағынан мемлекеттік орган, оның лауазымды адамдары, немесе квазимемлекеттік органдар дейміз, солардың әрекетсіздігіне қабылдаған актларына келтірілген дауларды қарайтын арнайы мамандандырылған әкімшілік сот. Осындай даулар қарайтын болады. Керемет, рахмет, өте нақты жауап бердіңіз. Яғни, қазіргі таңда бұл даулар екі сот бөлініп қаралып жатыр ғой. Жалпы соттар, егер азаматтар берсе, лауазымды адамның немесе мемлекеттік органның әрекетіне шағым айтса, әрекетсіздігіне, және сіздер экономикалық сотта қарап жатсыздар. Ол егер жеке кәсіпкер немесе заңды тұлға берсе. Енді соның барлығы бір жаңадан асылатын әкімшілік сотқа берілейін деп отыр ғой. Солай болып тұр. Ал осы жерде жауап бере өтсеңіз, халыққа түсінікті болу үшін, өзіміз білеміз,
біз қазір әкімшілік соттар деп ауыз екі сөйлегенде өзіміздің әкімшілік жаңағы істерді қарайтын соттарды айтатын едік. Ол соттың жағдайы қалай болады? Оның атауы қалай өзгереді? Оныңызда рас, осы жақында ғана президенттің жаңа жарлығы шықты. Яғни жаңадан мамандандырылған әкімшілік сот құрылуына байланысты, бұрынғы біздің әкімшілік сот деп аталып жүрген соттар, оның әкімшілік құқық бұзушылық туралы жөніндегі сот болып өзгертіп отыр. Яғни халыққа түсінікті болу үшін былай айтайын деп отырмын да. Яғни жаңадан әкімшілік сот бұл тек қана азаматтық істерді, жария құқықтық дауларды қарайтын сот болады да. Ал қазіргі өзінің жұмысын жүргізіп жатқан әкімшілік соттар, олар тек қана әкімшілік құқық бұзушылық істерді қарайтын соттар болып атауы өзгертілетін болады. Рахмет. Жауабыңызға рахмет. Амангелді Салиұлы, енді өзіңіз білесіз, халық басы дауға қалса, қиналғанда сіздерге барады, заңгерлерге барады, ақыл сұрайды, арыз жазып бер деп жатады. Енді жаңағы айтып отырған біздің құқықтық қатынас, жариялық құқық қатынас, ол өте көп қазір кездеседі. Ол тіпті жер дауы болсына, жер алайын деп едім, әкім маған жаңағы қарсы жауап берді, қанағаттандырмай жауап берді деп жатады. Немесе тек қана әкімшілік емес, ол жаңағы мемлекеттік органдарға, басқа да мемлекеттік органдар жатады. Сіз қалай ойлайсыз, мына жаңа қабылданған кодексті халық түсініп жатыр ма? Халықтың арасында насихат дер кезінде жүргізіліп жатыр ма? Бұл қазіргі заман талабына керек кодекс па? Немесе бұл артық шығарылған заңнама деп ойлайсыз ба? Сіздің заңгер ретінде мен пікіріңізді естігім келеді. Жалпы кез келген қабылданатын заң, мысалға жаңадан институт құрылып жатыр, өз алдына сот, оның барлығы заман талабы. Енді мен зерделеп, екшелеп келіп, ол қажеттілік болғасын ғана осындай өз алдына сот құрып, оған арнайы заң шығарып, үкімет осымен айналысып жатыр. Енді оның насихат жөнінде айтатын болсақ, жалпы адам өзі бір шаруасы тірелгенше, жалпы бұқара халықты айтамын, көпшілікті, ол заңмен айналыспайды. Оны оқып, біреуге, бұл жалпы айтқанда қажет емес, мысалға, тікелей жұмысына қажет болмағасын. Ал енді жалпы заңгерлер бұл құлағдар, бұл заңның қабылданған жөнде де, барлығы да біледі. Дейтұрғанмен ол енді әлі қолданысқа енгізіліп, пайдаланып жатпағасын жерде, оның әрбір нюанстарын барлығымызда бірдей біле бермейміз, шындығын айтқанда. Енді ол қолданысқа еніп, мына сот құрылып, оған жаңағы айтылған шағымдар түсіп, іс қаралу барысында ол жетіле береді. Ал енді насихат жөнінде тағы айтатын болсақ, ол көбіне мынау біріншіден әлеуметтік желі арқылы жақсы жетеді халыққа. Себебі қазір шындығында көпшілік адам телевизор қарамайды. Себебі барлығы телефонның ішінде тұр. Жаңалықтар да барлығы да әлеуметтік желіден біледі барлығын. Сосын ол заңгерлерге, негізгі салмақ заңгерлерге түседі. Себебі құқы бұзылған кезген адам, ол енді қайда барады, ол заңгерге барады. Егер де заңгер оған ұғынықты қолып жақсы түсіндіретін болса, ол адам жүрегеде өзі, мысалға бір жиын тойларда айтуы мүмкін, осындай мен құқым бұзылып барып едім, заңгер маған былай-былай деп түсіндірді, оның мынандай жолдары бар екен, осындай жерге шағымдану керек екен деген сияқты, сөйте-сөйте ол жайлап бірде-бірде халықтың арасына тарайды деп ойлаймын. Қоғамға қажет па? Екінші сұрағым менің жасыз. Жоқ, әрине, қоғамға қажет қой. Себебі қазіргі кезде... Жаңашылдық күтесіз ба? Жаңашылдық әрзеттен де күтеміз. Себебі, білесіздер, бұрын, мысалға, 95-ші жылдарға дейін, сот саласы арбитраж болды, сосын жалпы сот болды. Жалпы сотта қылмыстық, әкімшілік, барлығы азаматтық бір адам қарайды. Мысалға, бір аудандық сотта бір ғана судья осының барлығын қарап отырады. Енді қазіргі кезде мамандандырылған соттар құрылып жатыр. Яғни ол нені білдіреді? Ол судья белгілі бір бағытқа маманданады. Ол мысалға түске дейін қылмыстық іс қарап, түстен кейін азаматтық қарап, одан кейін әкімшілік қарап, оның бас айналып отырмай жасыратын жоқ, оңай емес. Бір істен екіншіске ауыр істерде өтуі деген ол баяғын ойлап отырады, оның да басы біреу ғой, енді алдыңғысты ойлап отырады деген сияқты. Енді мынау бір сала бір бағыт, мысалға экономикалық сот, ондағыс бір бағыт. Міне қазіргі мына құрылып жатқан мәселе бойынша да өз санаулы статьялармен ғана 29-шы тарауымен қаралатын істер, арнайы сол үшін отырған судьялар оған маманданады. Маманданғасын жерде ол істің жұмыс сапасы да жақсарады деп ойлаймыз. Дұрыс, рахмет. Гауһар Оразқызы, енді жалпы кодекс қазір әлеуметтік желілерде жүр, танысып жатыр деп ойлаймын мен барлығы да. Ондай үлкен емес көлемі бойынша. Мен де таныстым. Кодексте маған ең әсер еткен жері сот шешімінің
орындалу барысы. Осы туралы айтып өтсеңіз өзіңіз. Иә, қазіргі осы енді қолданысқа енетін әкімшілік кодекстің азаматтық процестік кодекстерден бір ерекше негізі айырмашылықтар бар. Бар, бар, шеттің орындалуы емес, жалпы істерді қарау барысында көп біраз айырмашылықтар бар. Бір қараған кезде бұрынғы азаматтық кодексті қайталану сияқты негізі жақсылап тыңдасаңыз көп өзгерістік бар. Соның бір жаңашылықтың бірі ол өзіңіз айтқандай сот шешімінің орындалуы. Негізі соттың қадір қасиеті оның шешімінің орындалуымен бағланады емес пе? Сот шешім шығарсаң, ол орындалмай жатса, ол соттың абыройына нұқсан келеді. Сондықтан да мына осы әкімшілік кодексті қабылдаған кезде бір ерекшелігі шешім шығарған сот өзінің шешімінің орындалуын қадағалай алады. Қазіргі біз экономикалық істерді қарап жатқан кезде сот шешім шығардық, шешім заңды күшіне енгеннен кейін тараптардың біреуінің өтініші бойынша біз қолдарына береміз, ары қарай сот орындаушыға беріп, ары қарай біз қадағалау жасамаймыз, орындалды ма, орындалмай жатты ма. Ол сот орындаушылардың міндеттері дейміз. Ал әкімшілік кодексте болса, соттың шығарған шешімі заңды күшіне енгеннен кейін сот тікелей қадағалау жасай алады. Оны қалай қадағалайды? Кодекстегі бір ерекшелік ақшалай өндіру деген бір тарап бар. Бұл ақшалай өндіру дегеніміз, ол әкімшілік айыппұл емес, бұл кодексік жаңашылық. Мысалы, мен шешім шығарып, шешім заңды күшіне енгеннен кейін орындауға жіберсек, жаңа мемлекеттік орган немесе лауазымды адамы шешімді орындаймай жатқан болса, сот оған айыппұл сала алады. Осы кодексі бір жаңашылығы айыппұл емес, ақшалай өндіру деген сөз бар. Ақшалай өндіру. Ақшалай өндіру дейді. Яғни сот өзінің талабы. Айлық есептік көрсеткіш көрсетілген ғой. Жоқ, иә, 10 айлық есептік көрсеткіштен 100 айлық есептік көрсеткішке дейін де. Бұл тек қана соттың шешіміне ғана қатысты емес, соттың талабы орындалмай жатса, мысалы, біз мемлекеттік органнан мынандай құжатты ұсыныңыз деп сұратамыз. Уақыт белгілейді. Егер сол белгіленген уақытта құжатты жеткізбесе, немесе дұрыс толық жеткізбесе, сот сол орындамаған мемлекеттік органның қызметкеріне тікелей жаңағы ақшалай түрде 10 айлық, 20 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде салалады. Сондай, мысалы, істі қарау барысында да істі созбалаңға салмау үшін көбіне біз жаңағы пікір жеткізіңіз дейміз, қарсы пікір жеткіземіз. Қазіргі кезде мемлекеттік органдар көбіне сот процесі қаралатын кезде әкеледі, тіпті кейде әкелмейді де отырып кірді. Яғни талап арызға өзінің көзқарасын білдіру керек қой. Ондай әкелмей жатады. Ал мына жаңадағы кодексте болса, егер сот белгіленген мерзімде талап арызға пікір, қарсы пікір, тіпті құжат ұсынбаса, онда да тікелей кінәлі тұлғаға сот ақшалай өндіру сала алады. Ал сот шешімі орындалмай жататын жағдайда тіпті 100 айлық есептік көрсеткішке шейін сот тікелей ақша түрінде айыппұл деп айтуға болады, ақшалай өндіре алады. Ақшалай өндіру деп жазылған ба? Ақшалай өндіру деп жазылған, иә. Ал ақшалай өндіріп салған күннің өзінде ол жаңағы мемлекеттік органның соттың шешімін орындаудан босатпайды. Мысалы, орындамаса бір рет ақшалай өндіріп салады, тағы да біраз уақыттан кейін тағы да орындамай жатқан жағдайда сот қайталап тағы да ақшалай өндіріп сала алады. И тағы да мұнда айта кететін жай, жаңағы ақшалай өндіруге келіспей жатса, ол шағым келтіру құқығы бар, бірақ та ең бірінші шағым келтірместен бұрын ең бірінші ақшалай өндіруді төлеу керек мемлекеттің жергілікті органының пайдасына да. Одан кейін барып қана ол шағым келтіре алады. Ол ұйғарым түрінде болатын шығар. Ұйғарым түрінде болады, ол да енді процесс кезінде қаралады, сот істі мән-жайын анықтайды, ол не үшін орындалмай жатқандығын. А жалпы, Гауһар Оразқызы, осы жерде мен бізде мынандай судьяның өзінің қанына сіңіп қалған ғой, бізде мерзім деген бар ғой. Мерзім, мерзім, мерзім. Мерзім қандай істі қарау? Көрсетілген ба кодексте? Бұнда енді мерзім, нақты мерзім көрсетілмеген. Бірақ та мұнда тағы да осы кодексте ерекшелік, мысалы, қазір азаматтық іс тәртібінде талап арызды сотқа түскеннен кейін сот кабинеті арқылы немесе тікелей сотқа жолдайды ғой. Одан кейін 5 жұмыс күн уақыт беріледі. Қазіргі кодекс бойынша азаматтық процестік кодекс бойынша 5 жұмыс күннің ішінде судья талап арызды өндіріске қабылдау, қабылдамау немесе кері қайтару туралы мәселені қарайды. Ал мына жаңа әкімшілік кодекс бойынша талап арыз сотқа тіркелген күннен бастап азаматтық өндіріс қозғалған болып есептеледі. Яғни сот өндіріске қабылдайым, қабылдамайым деген мәселені қарастыра алмайды. Қоймайды. Қалай сотқа тіркелді, сот кабинет түсті, сол күннен бастап әкімшілік азаматтық өндіріс қозғалған болып есептеледі да, сот жалпы істің күрделілігіне байланысты жалпы 3 ай мерзім ішінде сот қарау керек. Енді 10 күнде, 20 күнде, бір ай деген мерзім 3 ай ішінде. Ал енді аса күрделі істер болып атса, 6 айға дейін сот
сізді қарап бітіру керек. Бірақ енді бұл әрине соттар ісі созбалаңға салады емес, өйткені негізі істің жан жақты орынды заңға сәйкес шешуін соттың өзі мүдделі ғой, сондықтан да, бірақ та жалпы мерзім көрсетілмеген, 3 ай, 6 ай деп көрсетілген. И және ерекшелігі, сотқа түскен күннен бастап өндіріс қозғалған болып есептелінетін болады. Рахмет, жаңашылдық өте көп бұл кодексте. Біраз бар. Иә. Амангелді Салиұлы, енді айтыңызшы, жалпы біздің азаматтық процесте, қылмыстық процесте біз көбіне естиміз кінәлілік презумпциясы, кінәсіздік презумпциясы деген сөздер, кінәсіздік презумпциясын естиміз. Бұл кодекстің бір жаңашылдығы, бұда кінәлілік презумпциясы жүзеге асатын сияқты. Себебі мемлекеттік орган арыз берілді ма, болды, кінәлі болып есептелінеді. Тек қана мемлекеттік орган бұл жерде дәлелдеу керек. Азамат емес, мемлекеттік орган. Осы жерде қалай ойлайсыз сіз? Теңдік презумпциясы бұзылып отырған жоқ па? Немесе дұрыс деп ойлайсыз ба? Енді өзіңіздің пікіріңізді тағы айта өтсеңіз. Кінәсіздік презумпциясы емес, кінәлілік презумпциясы жүзеге асады екен бұл кодексте. Түсініп отырсыз ғой да, мемлекеттік орган кінәлі саналады. Арыз берілді, болды. Мемлекеттік орган немесе лауазымды тұлға кінәлі. Ал сонда біз сонау азаматтық құқықтық қатынастардың ең басты қайнар көздерінің бірі теңділік біз. Равноправие дейміз ғой. Сол қағидат жоғалып кетпей ме? Жоқ, қағидат жоғалып кетпейді. Себебі жоғалмайтын себебі бұл жерде соңғы нүктені қоятын сот қой енді. Ол кінәлі кінәсіз дегенде айналып келгенде істі жан жақты қарап, оған баға беріп, дәлелдерді жинап, екі жақты тыңдап, түпкілікті шешім қабылдайтын бұл жерде сот. Сондықтан бұл жерде бір тарап мысалға төмен тұрады, екінші тарап жоғары тұрады деп айтуға болмайды. Менің ойымша, енді мемлекеттік органның кінәлі болатын себебі ол ат айтып тұрғандай ол мемлекеттік орган, ол мемлекеттік қызметші, яғни ол халықтың қызметшісі. Олар биік тұрады ғой шындықты айтсақ. Биік тұрады, а негізінде ол мемлекеттік қызметші дегеннің өзі ол халықтың қызметшісі деген сөз. Ол халықтың сөзін сөйлеу керек, шама келсе халықтың жағдайын жасау керек деген мағынада ғой енді. Себебі сол халықтың салығынан ол мемлекеттік қызметші ұсталып отыр. Сондықтан қалай болғанда да оның ол келген өзінің алдына келіп тұрған тұлғаның шаруасын шешуге жұмыстану керек. Енді келгеннің барлығын арызын қанағаттандырады деген сөз емес. Дегенмен де оның істерден мысалға байқаймыз біздер. Кей жағдайларда мемлекеттік қызметшілерден осындай бір салғырттықтар болады. Қателіктер көп кетіп жатады. Немқұрайлылықтар болып тұрады. Анық көрсетіліп тұрған жерлерде заңдардағы соны ескерместен мысалға арызын қанағаттандырмайтын жерлері болып тұрады. Тіпті сотқа жеткізудің қажет емес бір дауларды сотқа келіп тұрады. Сондықтан да бұл жерде мемлекет қарапайым адамның құқын жоғары қойып отыр. Себебі мемлекеттік орган ол мемлекеттік орган ғой. Ол оны басшысынан бастап басшысына дейін оның қарайған штаты бар, арнайы мамандары бар, заңгері бар. Ал азаматтық тұлға ол бір ғана адам. Сондықтан да соттың алдында келген кезде, мысалы процестердің кезінде тұлға жалғыз өзі келсе, мемлекеттік орган бірнеше адам алып келуі мүмкін. Мамандарын, сарапшыларын деген сияқты. Жаңағы тетіктер, Гауһар Оразқызы айтып кеткен. Кейбірде қарапайым адам, өзіңіз де көріп жүрсіз, судья ретінде біз де көріп жүрік, кейбір құжаттарды ала алмай жүрік дейді ғой. Мемлекеттік органда. Сотта да біз сұратып-сұратып кейде ала алмай жатамыз ғой. Ол рас. Ол ащы да болса шындық күнделікті өмірде. Ал ендігі қазіргі таңда мына жаңа кодекстің жаңа талаптары бұл мемлекеттік қызметкерлерді бір жаңағы енді ретке келтіреді дейміз ба, қалай айтамыз, балама сөз таба алмай отырмын, тәртіпке шақыратындай үндеу тастап жатырған сияқты. Иә, оныңыз рас. Себебі жауаптылыққа, жауаптылыққа алып келеді. Иә, өзінің міндетіне, қызметтік міндетіне жауаппен қарауға итермелейді, мәжбүрлейді. Егер жасағысы келмесе, онда оны мәжбүрлейді, оның қалтасына түседі. Мысалға тікелей оған ақша төлететін болса, ол адам әрине онда жүгіреді. Сондықтан мен ойлаймын, енді Амангелді Салиұлы, сіз сияқты халыққа жақын заңгерлер бұл кодекстің басқа А әрпінен соңғы Я әрпіне дейін түгел зерттеп, зерделеп бұны халыққа түсіндіре жүру сіздердің де бірден бір міндеттеріңіз болып табылады деп. Себебі мемлекеттік қызмет әрине ренжімес бұл қызметтегі азаматтар, бәрі бес саусақ бірдей емес, халыққа немқұрайлы, жаңа сіз айтқандай, жоғарыдан қарап
әуре сарсанға көбейтіп түсіп жатады ғой, әлеуметтік желіде оқып жатамыз, сондықтан бұл кодекстің бұл жаңашылдықтары өте жақсы, жетістіктерге, жаңашылдықтарға әкеледі. Соны сізден үміттенеміз, халыққа насихаттайды деп. Енді Гауһар Оразқызы, сізге осы жерде бір сұрақ қойғым келіп отыр. Жалпы сіз жаңашылдықты ізденіп жүрген судьялардың бірісіз ғой, көп оқисыз, қарайсыз, мен білемін, әлеуметтік желіде де барсыз. Сіз ғаламдық тенденцияны қарап өттіңіз ба? Жалпы бұрынғы жаңа КСРО елдерінің ішінде бұл кодексті қабылдап, қалай жүзеге асырып жатыр екен, үңіліп қарадыңыз ба? Сұрағыңыз орынды. Бұл шын айтқанда біздің енді Қазақстан Республикасы үшін жаңадан бір жаңалық болып жатса, негізі әкімшілік сот деген дамыған елдердің барлығында бар екен тәжірибеде, бұрыннан бері жұмыс істеп жатқан. Естеріңізде болса, 2005 жылы әкімшілік сот ашылды ғой, әкімшілік құқық бұзушылық қарайтын. Сол кезде дүниежүзілік заңгерлер көбі ойлады, бізде де ашылып жатыр әкімшілік сот деп. Олар өздері сияқты, қазіргі біз ашайын деп жатқан сот 2005 жылы ашылады деп ойлаған болатын. А бізде не, керісінше әкімшілік құқық бұзушылықтарды істерді қарайтын сот ашылды. Ал былай жақыннан қарайтын болсақ, мына өзіміздің көршілес елдердің өзін алайық, бұрынғы ТМД елдерін. Ресейде әкімшілік сот бұрыннан жұмыс істеп келатыр. Қырғызстанда да бар, Тәжікстанда да бар. Мына көршілес Каспийдің ары жағында жатқан Әзербайжан Республикасында да әкімшілік кодекс бұрыннан жұмыс істеп келатыр. Міне осыған дамыған елдердің және көршілес елдердің тәжірибесі көрсетіп отыр. Осындай сотты құрудың біз елге қажеттілігі. Өйткені жаңағы заңгер әріптесіміз айтып отыр ғой, шынында екі тарап сәйкестеген деп, бір тарап әлсіз тарап, екінші тарап мемлекеттік аппарат. Сондықтан да егер біз енді тыңдаушы үкімет тыңдайтын, үкіметті тыңдата білетін мемлекет құрамыз дейтін болсақ, басшылықты сыйлай білетін мемлекет құрамыз дейтін болсақ, ең бірінші біз адамдардың құқықтарын қорғауымыз қажет. Сондықтан да өмір тәжірибесі, дамыған ел тәжірибесі көрсетті, бұл қажеттілік қазір өмір туындап жатқан. Өйткені ең басты біздің қазынамыз ол адамның құқығы мен бостандығы. Сондықтан да адамдардың құқығы мен бостандығын қорғау негізгі қажеттіліктен туындап отыр. Сондықтан да осы жаңадан ашылған сот осы тікелей мақсатты жүзеге асырады ғой деп ойлап отырмыз, басым өттеніп отырмын. Рахмет үлкен әріптестер, пікірлеріңізге. Бізге берілген аз ғана уақыттың ішінде, құрметті телекөрермен, біз сіздерге осы заманауи жаңа кодексті қысқаша таныстырып үлгердік деп ойлаймыз. Әрине, біз бұл кодекске, бұл жалғыз бағдарлама емес, бірнеше бағдарлама арнайтын боламыз. Жалпы соттар, тағы да нақты қайталап өтейін, 2021 жылдың 1 шілдесінен бастап жұмыс істеп бастайды. Ол жерде де білікті судьялар болады. Бұл кодекстің арқасында мемлекеттік органдар мен лауазымды тұлғалар өзінің жауапкершілігін, өзінің халық алдындағы жауапкершілігін анық сезінеді деп ойлаймын. Сондықтан құрметті телекөрермен, әрқашанда өзімізді, құқығымызды қорғай білейік. Келесі кездескенше күн жақсы болғай.